Армысыз кадырменди оңтүстүк арнасынын көрүмөндөрү. Президент Касым-Жомарт Токаев быйыл биз жаңа кезеңге кадам бастык. Жаңа адилетти Казакстанды куруу жолунда аса маңызды кадам тур. Элибиздеги саясий жаңгыруу энди экономикалык өзгерістерге улашуу тийиш деди. Осы экономикалык өзгерістер туралы хабарымызга Мухтар Өзов атындагы оңтүстүк Казакстан университетинин каржы кафедрасынын ага окутуучусу PhD Доктор Пазилов Халмжан Абдурасулдун чакырган болатынбыз. Кош келдиңиз. Кыркүйөктөгү бул жолдоо барша казак элине үлкен бир үмүт сыйлат деп айтсак болот. Деген менде жолдоо жолдануу бар, оны ар мен карап дамытуу бар, ниетти жасоо бар, амал жасоо бар деп айтып жатат го. Сол секилде әсіресе экономикалык өзгерістер биздин Казакстанга өтө маңыздырак экен. Токталып өттү. Биринчи багдарда жаңа экономикалык саясат деп арнайы токталды. Алдымен осыган өзүмүздө токталып айта кетейикчи. Рахмет, мына урматты оңтүстүк телеарнасынын ушул чакырып сүхбөткө чакыргандарыңызга рахмет. Саламатсыздар ма, урматтуу көрөрмөндөр. Мына быйылгы жолдо шын мааниде көптөгөн элибиздин экономикасын дамытууга серпилис берет деп күтүлүп отур. Өйткені президент ауқымды іс-шараларды қолға алып, үкіметтің алдына нақты тапсырмалар қойды. Бұл жерде бірінші жаңа экономикалық саясат бұл еліміздегі енді жүзеге асырылатын реформаларды нәтижелі болуын қамтамасыз етуі тиіс. Өйткені қазір көріп отырмыз, елімізде жаңағы көптеген саяси реформалар орын алды. Осы саяси реформалардың жалғасы ретінде экономикалық реформалар еліміздің экономикасын дамыту, жалпы ұлттық өнімнің үлесін арттыру жылдан жылға, сонымен қатар салық салу саласындағы көптеген үкіметке тапсырмалар берілді. Олар бойынша енді нақты айтып өтетін болсақ, ең алдымен біздің экономикалық саясатымыздың басты бағыты біріншіден елдегі шағын және орта бизнесті дамыту, бұл жалғасын табатын болады. Екіншіден бәсекелестік ортаны қамтамасыз ету, яғни бәріне бірдей саясат ұстанатын болады. Яғни әр бір кәсіпкер болсын, әр бір шағын бизнес өкілі болсын, оларға мемлекет тарапынан жағы бірдей жағдай жасалынады және бәсекелестікті дамыту үшін соңғы кезде көптеген жаңағы заңнамаларға өзгеріс енгізу тапсырды. Бұл жерде негізгі айта кететін нәрсе мына конгломерат ұғымын заң жүзінде бекітуді қарастыру керек екенін тапсырды. Яғни конгломерат дегеніміз түрлі салалардағы қызмет ететін кәсіпкерлердің бірігуі. Бізде мына монополиясыздандыру саясатын қолға алу қажеттігін тапсырды. Яғни экономиканы дамыту үшін көптеген жаңағы монополиясыздандыру саясатын жүзеге асыру арқылы бәсекелестік ортаны қамтамасыз ететін боламыз. Өйткені монополия дегенді білеміз, бұл жаңағы белгілі бір құқыққа, басымдыққа ие болған субъектілерді білеміз. Ал енді ол субъектілер монополия бола отырып, өзінің жаңағы баға тарифтерін өзі белгілеу, шектен тыс жоғары бағаны бекіту сияқты мәселелер енді алдағы уақытта болмайтын болады. Яғни монополияның да жаңағы талаптарын мемлекет басшысы осы жолдауда үкіметке қатаң тапсырды. Яғни заң жүзінде бекітіп, енді бұл жерде монополияны тек қана жаңағы мемлекет қолға алып тарифтер төмендету емес, заң шеңберінде негізді түрде бағаны өсірген жағдайда да негізгі түрде өсіріп, оны дәлелдеу қажет. Бұрынғыдай жаңағы шектен тыс ымыраласу арқылы бір салада қызмет ететін жаңағы кәсіпкерлер бағаны ымыраласа отырып көтеруге тыйым салу қажеттігін тапсырды. Сонымен қатар мемлекет басшысы осы жолдауда негізгі мәселе еліміздегі инновациялардың жеткіліксіздігін айтып өтті. Шын мәнісінде қарайтын болсақ, бүгінгі таңда біздің елімізде кәсіпорындардың инновациялық белсенділігі төмен күйінде қалып отыр. Мемлекет тарапынан түрлі қолдау шаралары болғанымен, индустриалды инновациялық бағдарламалар жүзеге асырылып жатқанымен, әлі күнге дейін мына Европа елдерімен салыстырғанда біздің отандық кәсіпкерлердің инновациялық белсенділігі төмен болып отыр. Европа елдерінің статистикалық мәліметтерге қарасақ, оларда инновациялық белсенділік 50%-ға жуық екен. Ал бізде 10-12% деңгейінде қалып отыр. Қарасақ, міне 5 есе төмен. Сондықтан да инновациялық белсенділікті арттыруымыз керек. Яғни кәсіпкерлеріміз, кәсіпорындарымыз тек қана бұрынғы дәстүрлі өндіріспен ғана шектеліп қалмай, енді өз өнімін жаңартуға, жаңғыртуға, инновациялық технологияларды қолдануға,
Narka tutunuşlardan talabına say, jana uyunum diye çıkarıva talpını görüyor. Sözünüzde bileyim, algın da etbotursuz kaspkirler, dastırlı bir narsedeniyimiz, öndürüyümüz, janaşa dünyalarda öndürü gajet. Meselen ki, bizden ekonomikamızın damuına, örkündeuine, däl osı qay salanı kötürüyümüz gajet? Енді бұл жерде айтып өткенде, инновация статистикасы бойынша инновация төрт түрге бөлінеді. Бірінші өнімдік инновация, екінші процестік инновация, үшінші маркетингтік инновация, төртінші ұйымдастыру инновациясы. Осы төрт инновацияның кемінде бірін өзінің қызметіне енгізген кәсіпорынды біз инновациялық белсенді кәсіпорын деп айтамыз. Ал енді осы инновацияның төрт түрінде енгізетін болса, ол тіпті жақсы болады. Ал бүгінгі таңда ондай кәсіпорындар Қазақстан Республикасы бойынша санаулы, төрт түрлі инновацияның төрт түрінде енгізген. Ал енді кемінде бір түрін енгізген кәсіпорындардың өзі жаңағы 10% ғана қамтамасыз етіп отыр дедік қой. Бұл кез келген салада, ол ауыл шаруашылығы болсын, білім беру саласы болсын, медицина саласы болсын, жеңіл өнеркәсіп саласы болсын, ауыр өнеркәсіп, машина жасау, басқа-басқа салалардың барлығына инновацияны енгізу. Инновация дегеніміз бұл жаңалықты енгізу. Яғни қазір білесіздер, әлемдік деңгейде бәсекеге сай өнім шығаруымыз үшін біздің өніміміз, отандық өнім экспорттық әлеуетін арттыру үшін осы жаңағы әлемдегі соңғы жаңалықтарды ескере отырып, міне қазіргі таңда даму қарқыны өте жоғары. Мына 2025 жылдың қорытындысы бойынша Оңтүстік Корея әлемдегі ең үздік инновациялық ел болып танылды. Олардың негізгі ұстанымы тек қана осы жаңағы ғылыми зерттеулерге көбірек мән беру, осы ғылыми зерттеудің нәтижелерін өндіріс процесіне енгізу. Міне бүгінгі таңда осы отандық кәсіпкерлеріміз ғылыми зерттеу орталықтарымен, жоғары оқу орындарымен өз саласы бойынша ынтымақтастық орната отырып, ғылымның жаңалықтарын өзінің өндіріс процесіне ендіретін болса, бұл нәтижелі болады, әрі бәсекеге қабілетті өнім шығаруға септігін тигізеді. Бізде Қазақстанда, әсіресе Шымкентте де түрлі идеяларды ойлап шығаратындар, өндіріс саласында да жасайтындар бар. Бірақ көбіне ол бізде дамымай қалып жатады, оған мемлекет қолдау көрсетпей қалып жатады. Тіптен өзіне сол нәрсені меншіктеп беру. Одан кейін біреу соны қолданса, оған тағы да қаржы мәселесін қарастыру деген бізде қолдау аз секілді. Мойындайтын шығарсыз. Дұрыс айтасыз. Енді осы мәселені патент алу деп айтып жатамыз. Иә, осы мәселенің шешімінде президент жолдауда айтып өтті. Яғни өзінің өндірісіне, кәсіпорын қызметіне жаңа технологияларды, ғылыми әзірлемелерді енгізетін кәсіпорындар сол жаңағы ғылыми әзірлемелерге жаңа технологияларға жұмсайтын пайданың бір бөлігін жұмсайды ғой. Осы жұмсайтын пайданың бөлігін корпоративтік табыс салығынан жеңілдік беру немесе мүлдем босату мәселесін қарастырды. Көріп отырсыз ба? Яғни бұл мемлекет тарапынан осындай кәсіпорындарға қолдау болатындығын көрсетеді. Яғни салықтық жеңілдіктер. Осы жерде тағы да айта өту керек. Біз осы кезге дейін жаңағы өндіріс саласын қолға алған кәсіпорындарға түрлі жаңа жеңілдетілген несие мемлекет тарапынан гранттар бөліп келдіге, енді алдағы уақытта үкімет тарапынан осы инновациялық қызметті дамытуға арналған арнайы бағдарлама әзірленсе екен деп өз ойым. Яғни осы инновацияларды дамытуға, жаңа идеяларды жүзеге асыруға мемлекет тарапынан жаңағы салық жеңілдіктерінен бөлек басқа да қолдау шараларын қолға алу қажет. Өйткені қазір инновациялық белсенді кәсіпорындар ғана экономиканы алға тартады және елдің экспорттық әлеуетін дамытады. Сондықтан да осы инновация саласына көбірек көңіл бөлуіміз қажет. Біз шикізатқа әлі де тәуелдіміз деді. Иә. Yeah. Бұл енді шынында да әрбір кәсіпорын болсын, ауыл шаруашылығы болсын, барлығына келіп тұрған үлкен мәселенің бірі. Иә. Yeah. Шын мәнісінде мойындауымыз керек, біз әлі күнге дейін осы шикізатқа тәуелді және шикізатты ғана экспорттаумен, шикізат өндірумен ғана айналысамыз, ал оны қайта өңдеу, қосылған құнын жоғарылату мәселесі бүгінгі күнде өзекті проблема болып отыр. Президент осы жолдауда да айтып өтті, әсіресе ауыл шаруашылығы саласына тоқталып, бүгінгі таңда тек қана бидай мен мал сатып отыратын заман емес деп айтып өтті жолдауда. Яғни біз үкімет алдағы уақытта ауыл шаруашылығын субсидиялауға ерекше мән беру қажеттігін тапсырды. Яғни біз ауыл шаруашылығы өнімдерінің қосылған құнын жоғарылатуға талпынуымыз керек. Әрбір фермер болсын, әрбір ауыл шаруашылығы маман кәсіпорындары болсын. Яғни біз енді ауыл шаруашылығын тек қана бидай ет түрінде ғана экспорттамай, оны қайта өңдеп, дайын өнім түрінде экспорттау мәселесін қолға алу керек. Енді субсидиялаудың да жаңа тәсілдері енгізілетін болады деді. Ауыл шаруашылығында
Бул жерде енді осы қайта өңдеуге көбірек басымдық беретін сияқты. Өйткені біз жаңағы қосылған құны жоғарылату деген сөз ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдейтін кәсіпорындар, өндіріс орындарын ашу. Мысалы үшін тек қана бидай емес, бидайдан ұннан дайын өнімдерді экспорттау. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына бөлінетін субсидияны қадағалауды да күшейту қажеттігін тапсырды. Яғни енді әрбір мемлекеттің бюджетінен берілген теңгенің қайтарымы да болу керек. Бұл қайтарымы дегені сол кәсіпорын қызметін тұрақты жалғастыру керек. Иә, оны жолдауда айтып өтті ғой. Мемлекетке қайтарымы болу қажет деп. Болу қажеттігін айтып өтті, иә. Енді шетелдерде тіптен мына қоқыстан да, мына қажетсіз болған қағаздан да түрлі дүниелер қайтадан өндіріп жасап жатыр, иә. Біздің қауқарымыз жетеп сол дүниені. Оған да үлкен ғылым қажет пе? Әрине, бұл жерде біз әрбір ісімізді осы ғылымның жетістіктерін пайдалана отырып дамытатын болсақ, бұл нәтижелі болады. Әрі экономикалық жағынан тиімді болады. Өйткені біз алдын ала жоспарламай, оның жағы шығындарын есептемей қызметті бастайтын болсақ, ол нәтижесіз болуы мүмкін. Сондықтан да біз алдын ала есептеп, шетелдік инвесторлар болсын, отандық инвесторлар болсын, сол салаға тартатынның алдында оны жан-жақты есептеп, оның жаңа тәуекелдерін есептеп, болашақтағы стратегиялық жоспар құру арқылы қызметімізді бастайтын болсақ, ол нәтижелі болады. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, шын мәнісінде қазір әлемдік дамыған елдерде мына қоқыстың өзінен де пайда тауып отқан кәсіпорындар бар. Біз қоқысты қайта өңдеу мәселесін қолға алып, оны жаңағы одан тиімді пайдалану, бұл тек қана экономикалық жағынан тиімді емес, қоғам табиғатты қорғау жағынан да, адамдардың өмір денсаулығына да, мысалы үшін қазір қоқысты көп жағдайда шығарып өртеп ататын жағдайлар кездесе де, бұл экологияға да зиян тиеді. Не осыны біз тек қана экономикалық емес, жан-жақты әлеуметтік салдарын да ескеруіміз қажет. Кеше ғана енді Түркістан облысында өзіңіз білесіз, мақта тапшылығы, мақтаға байланысты, оның құнын төмендеп кетуіне байланысты үлкен азаматтар бас көтеріп, сондай бір жиын жасады, хабардар шығарсыз, иә. Бұл біздің экономикамыздың дамуына қаншалықты әсер етеді? Немесе кері тартуына? Сұрағыңыз өте орынды. Шын мәнісінде қазіргі таңда қажет пе жалпы осындай дүниелер? Әрине, біз шын мәнісінде қарайтын болсақ, қазір әлемдік нарықта барлық өнімдерге, әсіресе ауыл шаруашылығы, азық-түлік өнімдерге баға жоғарылап жатыр. Ал біздің кешегі жағы облыс әкімшілігінен көмек сұрап келген диқандарымыздың қойып отқан мәселесі орынды. Бізде баға жылдағыдан былайша қарағанда әлемдік нарықтағы деңгеймен салыстырғанда өте төмен бағаланып отыр. Мақта өнімдері, ал бұның да негізгі себептерін айтып өтті. Мына қазіргі таңда жаңағы біздің мақта өнімдеріміз негізінен оңтүстік Еуропа елдеріне экспортталады екен басым бөлігі. Ал бұл жерде мәселе қазір тасымалдау, логистикалық тізбектің бұзылуы, қазір геосаяси жағдайға байланысты мақтаны сол жаңағы тұтынушыға жеткізіп беру мәселесі қазір күрделі болып отыр. Сондықтан біздегі мақтаның бағасы төмендеу қабылдап атқанның негіз себебі айтылып отыр. Енді осы жерде бір айтатын нәрсе, әрине осы жаңағы билік басындағылар, осы салаға тікелей жауапты мамандар, неге біз осы мақтаны 100% өзімізде қайта өңдемеске? Бізде оған бұрынғы инфрақұрылым базаларымыз жеткілікті. Жаңадан біріккен тоқыма кәсіпорындарын ашу арқылы осы елімізде қазір өндірілетін мақта өнімдерін қайта өңдеп, оны тек қана шикізат түрінде емес, дайын өнім түрінде экспорттау және өзіміздің отандық нарықты өзіміздің ішкі отандық кәсіпорындарының өнімдерімен қамтамасыз етпеске. Өйткені қазір статистикалық мәліметтер бойынша тоқыма өнімдері мен Қазақстанның отандық жаңағы өнімдері тек қана ішкі сұраныстың 10% ғана қамтамасыз етеді екенбіз. Қалған 90% тоқыма өнімдері сырттан келеді Қазақстанға. Енді біз мақтаның 90% шикізат түрінде экспортқа шығарады екенбіз. Ал 10% ғана өзімізде қайта өңделеді екен, 10-15% жыл сайын. Ал енді қараңыз, мақтаны шикізат түрінде экспортқа шығаратын болсақ, шығарғаннан оны жаңа қайта өңдеп шығаратын болсақ, 8 есе қымбат бағаға сатады екенбіз. Ол біріншіден. Екіншіден, сол салада көптеген жастар жұмыспен қамтылады. Әсіресе тоқыма саласында әйел қыздар жұмыспен қамтуға. Міне, халық тығыз орналасқан осы оңтүстік өңірлеріне осы тоқыма кәсіпорындарын көптеп ашу қажет. Сол арқылы біз біріншіден ішкі жаңағы нарықты қамтамасыз етеміз.
Бүгінгі таңда жаңа айтып өткенде 10% ғана тоқыма өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Ал экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін кемінде біз 30% тоқыма өнімдерімен ішкі нарықты қамтамасыз етуіміз қажет екен. Ауыл шаруашылығын дамыту мәселесінде мемлекетіміздің азық-түлік қауіпсіздігіне байланысты да ұсыныс айтылды, өзіңіз білесіз. Үкімет агроөнеркәсіп саласын субсидиялаудан ұзақ мерзімге арналған жаңа тәсілдерін әзірлеуге тиіс екенін айтып өтті. Тиімді тәсілдер, біздің енді қандай тиімді тәсілдер бар дәл осы саланың дамуына? Бұл енді ауыл шаруашылығы мәселесі деген бұрыннан келе жатқан шешуі күрделі өзекті мәселе, өйткені шын мәнісінде әлемдік деңгейде барлық елдерде халықтың саны өсіп жатыр. Яғни халық өскен сайын ең адамға қажетті бұл азық-түлік өнімдері. Халық өскен сайын оның азық-түлік өнімдеріне деген сұраныс та артады. Сондықтан да бұл мәселе өте өзекті. Біз Қазақстанның жер территориясын алатын болсақ кең, ал енді осы территориядан біз тиімді пайдаланып, көбірек ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруге бет бұруымыз керек. Бұл бағытта үкімет тарапынан да жақсы бастамалар қолға алынып жатыр. Президенттің өзі кешегі Сауд Арабияға барған сапарында, кешегі мына Қатар әмірі келген кезде, сонымен қатар президентіміздің кешегі мына Біріккен ұлттар ұйымында жасаған баяндамасында да Қазақстанда алдағы уақытта осы ауыл шаруашылығы өнімдеріне көбірек мән берілетін болды. Және жаңа да жоғарыда атап өткен елдер негізінен ауыл шаруашылығы саласына инвестиция салуға, салу туралы келісімдерге қол қойылды. Шын мәнісінде ауыл шаруашылығы саласына көптеген инвесторлар қызығушылық таныта бермейді. Себебі бұл ауыл шаруашылығы саласының да тәуекелі өте жоғары. Яғни бұл тікелей ауа райына байланысты. Оның үстіне бізде Қазақстан мына су мен қамтамасыз етуде тапшылықтың бар екендігі белгілі. Бізде мына жер үсті суларда, жер асты суларда суларын мен қамтамасыз етуде мәселелер бар, тапшылық бар. Сондықтан да біз ауыл шаруашылығын дамытуда жаңағы тамшылатып суаруды қолға алуымыз керек. Бұл жерде де жаңа технологияларды енгізу, әлемдік жаңа үздік осы саладағы тәжірибелерді зерттеу арқылы бұл жерде де жаңа айтып өткендей ғылыми жетістіктерге, мына президент жолдауда да айтып өтті, осы сумен қамтамасыз етуде жоғары оқу орындарына жаңағы ғылыми нәтижелерінен пайдалану және осы жаңағы ауыл шаруашылығын дамытуда жаңа өзіңіз айтып өткен субсидиялаудың жаңа әдіс тәсілдері қажеттігін айтылды жолдауда. Бұл жерде жаңа жоғарыда айтып өткендей осы кезге дейін ауыл шаруашылығы тек қана жаңағы асыл тұқымды мал егін егуге субсидиялау болатын болса, алдағы уақытта енді тек қана онымен шектеліп қалмай қосымша құны жоғары өнім өндіруге, яғни ауыл шаруашылығын жаңағы бастапқы өнімді қайта өңдеп оны дайын өнімге айналдыруға субсидиялау мәселесі алдағы уақытта қарастырылатын болады. Міне осы салаға бет бұрған кәсіпкерлерге көбірек субсидия беру, сонымен қатар мемлекет тарапынан осы субсидиялардың тиімді мақсатты жұмсалуын қадағалау және оның қайтарымдылығы деген бар. Жаңа айтып өткеніміздей ол жаңағы бизнес жаңағы қайта өңдеу кәсіпорындары жұмысын тұрақты жалғастыру қажет. Ол қысқа мерзімге ашылып жаңағы мемлекеттік көмекті алып қызметін одан кейін тоқтатуға жол берілмейтін болады. Ондай дүниелер өте көп болды ғой. Енді өткен кезеңдерде ондай дүниелер орын алғаны белгілі. Енді заңнамалар осал болған шығар. Енді алдағы уақытта бұл өте жаңағы мемлекет тарапынан әрбір жұмсалған қаражат тың тиімділігі, мақсаттылығы бақыланып қадағаланатын болады. Өзіңіз білесіз, Шымкентте еңбекақы, яғни айлық төлемі аса бір үлкен көлемде емес, тек қана қазір енді президентіміз мұғалімдер мен дәрігерлердің айлықтарына үлкен бір назар аударып жатыр ғой. Бірақ дегенмен де азық-түліктің қымбаттауы бұл халықтың қалтасына тіптен әлеуметтік жағдайы төмендерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға қиынырақ соғып жатқанын білесіз. Одан қалса сырттан келген қонақтарымыздың, уақытша қонақтарымыздың кесірінен тіптен пәтер ақысы да қымбаттаған. Көзқарасыңыз қандай? Енді бұл жерде президент осы жолдауда да тұрғылықты халыққа да қатты әсер етіп жатыр ғой. Әрине, бұл жерде енді қазір геосаяси жағдай бұл тек қана бізде емес, бүкіл әлемде орын алып отыр. Оның үстіне мына инфляция, бағаның шарықтауы, ақшаның құнсыздануы деген нәрселер орын алып отыр. Мына инфляция қазір бізде 17%-дан асып отыр Қазақстанда. Бұл соңғы 20 жылда болмаған көрсеткіш деп айтуға болады. 93 жылы ең жоғары инфляция болған екен, 2000%-дан астам жылдық инфляция. Одан кейін бұл жаңағы
үкімет пен ұлттық банктің бірлесіп атқарған шараларының нәтижесінде инфляция төмендетіліп, соңғы 20 жылда инфляцияның деңгейі 10%-дан аспаған болатын. Бірақ осы жылы инфляция өте жоғары болып отыр. Оның жаңа себептерін өзіңіз де айтып өттіңіз. Түрлі жағдайлар, геосаяси жағдай, басқа да жағдайлар орын алып отыр. Бірақ қазір үкімет пен ұлттық банк осы инфляцияның алдын алу, оны жаңа одан әрі жоғарылауына жол бермеу мақсатында көптеген шаралар қолға алынып жатыр. Ал енді жаңа жалақы мәселесіне келетін болсақ, президент жолдауда да айтып өтті, қызметкерлердің жалақысын жоғарылататын кәсіпорындарға да жеңілдіктер қарастыру мәселесі. Яғни шын дұрыс айттыңыз, жаңа бюджеттен жалақы алатындардың жалақысы ғана тұрақты өсіп отыр соңғы жылдар. Ал жеке секторда жұмыс істейтін азаматтарымыздың жалақысы сол бір қалыпты өзгеріссіз қалып отыр. Не жылдан жылға бағалар қымбаттап жатыр, азық-түлік өнімдері әсіресе ол бәрімізге белгілі. Ал енді мемлекет, үкімет осы ынталандыру шараларын, яғни жеке кәсіпкерлер де егер жалақыны көтеретін болса, оларға түрлі салықты жеңілдіктер, басқа да жаңа мемлекет тарапынан берілетін жеңілдіктерді қарастыруды осы жолдауда айтып өтті. Бұл енді осы алдағы уақытта өз нәтижесін береді деп ойлаймыз. Арнайы енді маман ретінде өзіңіз осы жолдау төңірегінде Қазақстан халқына қандай кеңес айтасыз? Енді осы мемлекет басшысының жолдауының өзі, атауының өзі бір ерекше болып отыр. Биылғы жылғы әділетті мемлекет, бір тұтас ұлт, берекелі қоғам деп. Енді әділетті мемлекет болатын болсақ, шын мәнісінде бұл барлық салада осы әділеттілік орнатылып, халықтың әл-ауқатын жақсартуға оң септігін тигізетін болады. Және де біз алдағы уақытта осы дамыған елдердің тәжірибелерін зерттей отырып, ғылыми жетістіктерді пайдалана отырып, өндірісімізді, отандық өндірісті дамытатын болсақ, елімізде әрбір азаматтың әл-ауқаты жақсаратын болады. Сондықтан да жақсы мақсат қойып, тек қана алға ұмтылатын болсақ, алдағы уақытта нәтижесін көретін боламыз. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Шын мәнісінде біздің қазақ елі дами берсін, өсе берсін, өркендей берсін, әсіресе экономикасы шарықтасын. Дәл осындай Қазақстанда өмір сүру нәсіп болсын. Иә, шынында да әділетті Қазақстанды құратын болсақ, онда шыншыл ұрпақтар мен еңбекке бейім жастар өсетін болады. Үнемі әділеттілікті алға ұстайық және экономикамыз дами берсін. Амандықта жүздескенше.